Ассалаумағалейкум, достар. Достар, сіздермен Рама KZ Рамазан. Шынында айтқанда, достар, бұл жердің ханымын, достар. Біз бүгін бұл жерде выживание ететін боламыз. Ал енді ше видеоға кеттік. Достар, міне видео басталды. Енді біз ең басын ағаш сындырудан бастайық. Достар, мен компьютермен ойнап отырмын ба, әлде телефонмен ойнап отырмын ба, оны комментарийға жазып кетіңіздер. Білсеңіздер. Қазір, достар, мынаны қазу керек ағаштарды. Достар, мен немен монтаждайды деп ойлайсыз ба? Достар, мен оны компьютермен монтаждаймын. Қазір біз деген достар, мынау бета. Мына қараңыздар, верстакты қараңыздар. Тоқтай тұрыңыздар, достар, қазір мен сіздерге бір прикол көрсетемін. Міне мынау 20 ғой, достар, мына қараңыздар, жаман өзгеріп кетті. Енді осыны жинап алайық та. Достар, мен телефоннан ойнап отырмын, достар, бұл мод. Так, мынаны алсам болады. Верстак. Верстакты қою қажет. Верстакты алсамыз да. Е, сундуктардың достар, не болып кеткен? Майнкрафтта обновление болып. Оружиялар алуға болады деп естіп едім. Қазір оружиялар. Оружиялардан бізге каменная кирка, сосын мынау болды. Кетті мен. Йоу, не болып кеткен, достар? Мынаны қараңыз, мынаған қараңыз, әй, қарашы. Молодец. Достар, бұл жақта барлығы тіл алады. Мен өткенде корольмін. Мен қайда қарасам, бұлар да солар қарайды. Сойда достар сол жерге қарайды. Мен қайда қарасам, олар да сол жерге қарайды. Достар, мен өткені бұларды баққанмын, достар, олар мені таниды. Е, достар, мына қараңдаршы. Енді біз осындай тастар жинап алайықшы. Достар, керемет, достар, осындай ұнайды маған. Достар, егер де видео ұнап отырса, каналға тіркеліп лайк басамыз. Е, сынбайтын бәле ғой. Ақыр соңы сындырдым. Давай, давай, тез, тез, тез. Тез, тез сындырып тастайық, достар, мыналарды. Тағы қайдан шығатын едік? Біз мына жақтан шығамыз ғой да. Достар, мыналарды қазуымыз керек. Мынауны да, еще мынауны да, еще мынаны да, еще мынаны да, мынаны да. Болды, достар. Бізге земля деген керек. Ей, не болды? Достар, қамап қалдық. Жануарларымды көмекке шақырайын, достар. Жоқ, достар, болмайды. Шығайықшы. Бұл осындай не емес, сосын өздері түсіп қалады. Достар, мына шахта жасап жібердім ғой. Достар, енді біз деген манағы верстагымыз қайда? Осыған кіреміз де. Палка жетіспейді, достар. Палка қайда еді? Ой, палка. Палканы алып болған соң оружиялардан. Е, енді кажется, үй салып алсам болады. Кирканы аламын, сосын меч. Достар, осылар бізге өте қатты қажет. Енді киркадан бастайық. Ағаштарды кесіп тастап жинап аламыз. Ағаштардан күшті. Достар, екінші бөлімін шықсын десеңіздер, міндетті түрде каналға тіркеліп лайк басыңыздар, достар. Сонда екінші бөлімін шығарам. Достар, каналға тіркелеміз, лайк басамыз. Бұл видео ұнаса, достар, сіздерге. Достар, мен модты әдейі сіздер үшін жаздым. Жоқ, достар, бұл ешқандай мод емес. Мына қараңыз, достар, барлығы пластикаға айналып кетті. Мына қара пластик түгел. Достар, оны сіздер үшін жаздық. Достар, мен бұл жерде ешқандай алмаз, ештеңе қосылмайды. Алмаз ештеңе ала алмайсың, достар. Мына қараңыз. Шахтаны қараңдаршы, достар. Не болып кеткенін қараңдаршы. Жақсы болды, достар, осындай пластика жазып алғанына. Достар, бұл да енді модқа жатады ғой. Достар, көп екен ағаш кесудің жұмысы. Біттім. Қанша ағаш жинаппыз? 22 ағаш жинаппыз. Енді осыны верстак арқылы қазір. Осылай, достар. Жинаймыз. Ал енді біз оларды аламыз. Бізге керек болады енді. Достар, енді біз бірдеме істейміз. Не істейміз? Верстак создать етеміз. Итак, верстак бар екен ғой. Басымыз қатып жүр, достар. Енді осы жерден әлі үй салып алайын ба? Есік салындырайын ба? Заттарын көргім келіп еді. Достар, керемет. Пеш дейді. Көп зат алады екен, рычаг. Ол да көп алады. Достар, енді мен не аламын? Достар, давай үй салайық, кеттік. Түн болды, достар. Достар, мендікі бета қазір мен. Времена больной день. Міне күн қандай. Күнді көріңдерші, достар. Барлығы өзгеріп кеткен, достар. Достар, бұл үйіміздің басы. Әлі үйіміз салынған жоқ. 2 есік аламыз. 6 есік кеттім ғой. Іштен бітті. Достар, енді естіп әдемі шығып келе жатыр. Достар, енді бұнша қатты емес. Достар, менің үйім күшті болса, сіздер каналға тіркеліп лайк басыңыздар. Достар, сонда ол ана нені білдіреді, үйім әдемі екенін білдіреді. Көп лайк жиналса, достар, екінші бөлімін шығарам міндетті түрде. Қазір осылай істеймін, достар. Міне, міне. Достар, енді осылай. Міне, достар, менің үйім жасалды. Әлі үлкейтейін бе, үлкейтейікші, достар. Достар, неге терезесі жоқ бұл үйдің деп отырсаңыздар, достар, терезеге. Не болып кетті? Жетпей қалды. Тағы да. Достар, мен ешқандай ағаш ала алмаймын. Крафтингтен келіп мындайларды ала аламын ғой. 28-і түсіп тұр екен, достар. Осы 28-інен істейік. Йо, достар, аз-ақ қалды. 22, 21. Достар, енді осы жерден саламыз. Енді осыны жауып тастауымыз керек, достар. Сонда ғана ашылады. Мынаны достар. Достар, үйімізге кіріп қарайық. Әдемі шығар. Факел жоқ, достар. Қасық қояйық, стекломыз болған кезде стеклоны қойып тастаймыз. Достар, осымен біздің бірінші бөліміміз аяқталды. Видео ұнаса каналға тіркеліп лайк басамыз. Сау болыңыздар.